Арма ардақты әлеумет, қайырлы күн қадірменді әдебиет сүйер ағайын. Атырау облысы мәдениет және тілдер дамыту басқармасының қолдауымен облыстық халық шығармашылық орталығы және Қазақстан жазушылар одағы Атырау өкілдігінің ұйымдастыруымен өткелі отырған жергілікті қаламгерлер еңбегін марапаттауға арналған қалам қуаты атты әдеби жыл қорытындысына қош келдіңіздер. Қасиетті Атырау топырағы, кешегі Доспанбет пен Қазтуғанның, Шалкез бен Жиембеттің, Махамбет пен Мұраттың жалынды жорық жырларының сарыны сіңген. Әбу мен Хамидтің, Жұмекен мен Фаризаның, Меңдекеш пен Мараттың, Есенжол мен Рахымжанның, табылды ақындардың дабылы қалған киелі мекен. Бүгінде осынау өлкеде туған жерге туын тіккен қалам иелері шығармашылығын өркендетіп келеді. Сөз көрнекті композитор, жазушы, Қазақстанның еңбек ері, Қазақстан және Қырғызстан республикаларының еңбек сіңірген қайраткері Илья Жақанов ағамызға беріледі. Бүгін осы залда есімізде сақталатын бір үлкен қуанышты оқиға. Осы оқиғаға келіп, бәріміз осы жерде қауышып отырмыз. Ең алдымен сіздерді жаңа жылмен құттықтайын. Жаңа жыл құтты болсын. Қазақ өзі ырымшыл халық, әр жылда үмітпен күтеді. Әр жылда жақсылық тілейді, әр жылда сәттілік болсын дейді. Бүкіл өздері ғана емес, бүкіл әлемге жақсылық тілейді. Сондықтан өткен жылдың қандай екенін осы кішкентай жүгірген баладан бастап қарияларға дейін барлығымыз білеміз. Өткен жылдың әр жылдың өзінің ырзығы болады, әр жылдың күрделі жағдайлары болады. Осының бәрінде де ұлы тыныштық, елдің бірлігі, ынтымағы осыған дем беріп, барлығына жаңағы елдің өзі көтермелеп отырады. Міне сондай өткен жыл сондай елге де, жерге де, бүкіл уақытқа, мезгілге, қоғамға, бүкіл әлемге сын болды бұл. Әлгі Құдай тілсіз жаудан сақта деген сондай бір халықтың түсінігінде сондай ұғым бар. Ал енді ол тілсіз жаудың қандай екенін көрдік. Бүкіл Атырау жұрты, бұрын соңды болмаған үлкен сұрапыл жағдайдың барлығына тұтасқан бірлікпен, ұйымшылдықпен, мына үлкен әркімнің жүрегіндегі елге, жерге деген үлкен кәдімгі сеніммен, болашаққа сеніммен, осының бәрін күндемей, түндемей сұрапыл жағдайдың бәрінен аман есен үлкен абыроймен өттік. Сол халықтың ұлы бірлігі жасасын, ұйымшылдығы жасасын. Міне өткен жаңа жыл солай болды. Енді мына жаңа жылға тағы да үмітпен қарап отырмыз. Бұл бір жайлы, ырзықты, ырысты, несібесі мол, сондай елге, жұртқа, бүкіл өздерінің жан дүниесіне сондай жеңіл, жылы сезім, қуанышты күндер, елдің берекесі, жердің берекесі. Осының барлығы, осы міне аттап отырған, қауышып, жүздесіп отырған жаңа жылымызда барлығы сәттілік бар. Бүкіл Қазақстан елі, қазақ жұрты, қазақ елі осы үлкен өзінің жүздері жарқын болып бүкіл әлемге еліміздің ұлы тыныштығымен, жаңағы айтып отырып тағы да берекесімен, ынтымағымен, бірлігімен, тұтастығымен сол жақсы жыл болсын. Мына осы жылға айтарым осылай. Енді әр жылдың өзінің алып келіп жатқан несібесі, жақсы
қоғамға, адамдарға беретін бір жақсы жағдайлары болады. Мені қазір осы сахнада отырған, неде, залда отырғанда, сіздер осы мынау біздің қазақ халқының үлкен кәдімгі жүрегі болып, көзі болып көріп, жүрегі болып соғатын, қайраты болып, қайрат көрсететін үлкен біздің қазақ елінің өнерінде, мәдениетінде үлкен армия бар. Ол біздің ақындар, жазушылар, журналистер, мысалы, басқа да өнер иелері. Ал осы жолы мынау жазушылар, Қазақстан жазушылар одағының осында бірлестігі бар, және мәдениет департаменті бөлімінің үлкен олармен тілектестік, бірлестік, сондай жақсы тірліктері бар. Соның нәтижесін қазір көрсете бастаймыз. Ақындар мен жазушылар бүкіл әдебиет жасап жүрген. Кешегі үлкен әдебиеттің өкілдері отыр осында. Көздері, мені Қадекең отыр мына жақта, Таңатарлар отыр, Төлегендер отыр мына жерде. Осы тағы да кімдер бар? Ортан қуғын жастар, міне Атыраудың жазушылары, ақындарына деген бүгін ілтипат, ізет, оларға деген құрмет көрсетіледі. Сондықтан сіздерге тағы да айтам, осы жаңа жылды осындай жақсылықтармен бастап жатырмыз. Осы ұзағынан сүйіндіріп, біздің еліміз, жұртымыз осы бір жылда кешегі сұрапыл жағдайы қайталанбайды екен деп, солай тілеп, солай не қылайық. Сонымен осы бүгін жазушыларға деген үлкен құрметтің белгісі болады қазір. Соған кірісейік. Солай ма? Тағы кейде қазақта сөз бар ғой, көкейдегі көрік той 32 тұстан шыққанда берекесі қашады деп. Егер айтылмай жатқан болса, қолдарыңыз көтеріп мені мынасын айтып жеріңіз деп отырыңыздар. Эмоцияның адамыз, сезімнің адамыз. Біресе олай кетіп қаламыз сөйлеп тұрғанда, біресе бұлай кетіп қаламыз. Оның бәрі мен кінәлі емес, мына жүрек, сезім кінәлі бәріне. Қадірменді әдебиет сүйер қауым, әдеби жыл қорытындысы бойынша өңір қаламгерлерін марапаттайтын сәтке де келіп жеттік. Жыл қаламгерлерін анықтайтын байқаудың бір ерекшелігі, байқауда одаққа мүше емес жас ақын жазушылар да бақ сынады. Өңірімізде тұңғыш рет өткізіліп отырған бұл байқау қаламгерлердің соңғы 3 жылда поэзия, проза, драматургия жанры бойынша жазған туындыларының көркемдік қуатымен жарық көрген кітаптарын, республикалық әдеби байқаулардағы жетістіктерін, сондай-ақ өңірдің рухани, мәдени өміріндегі орындарын сарапқа салды. Олай болса, Ілия атамыздың қолынан Жұмекен Нәжімеденов атындағы арнайы сыйлықталатын ақын, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Қадыр Өтегенұлы Жүсіп ағамызды қошеметпен сахна төріне шақырамыз. Жұмекен Нәжімеденов атындағы арнайы сыйлық. Көрнекті қаламгер әрі бірегей ғалым Қадыр Жүсіп Өтегенұлы Жұмекенді насихаттау, жырларын жас ұрпаққа санасына сіңіріп үйретуде елеулі еселі еңбек етіп келе жатқан нар тұлғамыз. Соған сәйкес Жұмекен атындағы арнайы сыйлық жылдың қорытындысы бойынша Қадыр Жүсіп Өтегенұлына табысталуда. Марат Өтаралиев атындағы арнайы сыйлық. Ақын, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі,
Төлеген Жаңабай ағамызға табысталады. Өлең ғұмыры қыршыннан қиылса да, жасындай жарық етіп, сөнбес сәулелі өлең қалдырған Марат Отаралиев атындағы сыйлық Төлеген Жаңабай атамыздың қанжығасында қол соғып, қошеметтеп отырайық. Марапатыңыз құтты болсын. Зейнолла Қабдолов атындағы арнайы сыйлық ақын аудармашы, Қазақстан Жазушылар одағының мүшесі Бекет Қарашинге бұйырды. Хамид Ерғалиев атындағы арнайы сыйлық ақын Қазақстан Жазушылар одағының мүшесі Таңатар Дәрелұлына беріледі. Марапатыңыз құтты болсын. Арнайы Құрманғазы өңірінен келген қаламгер ағамызға қол соғып қошемет білдірейік. Құтты болсын аға. Жалғастырамыз. Сәтімжан Самбаев атындағы арнайы сыйлық белгілі балалар ақыны, Қазақстан Жазушылар одағының мүшесі Болат Дәулетов ағамыз осынау айтаулы арнайы сыйлықпен марапатталады. Марапаттарыңыз құтты болсын, ардақты ағалар. Ортақ естелік суретке түсіп алайық. Өңірдің қабырғалы қаламгерлеріне қол соғып қошемет білдірейік. Аға буын өкілдері бүгін жылдың қорытындысы бойынша арнайы марапат ие болуда. Құтты болсын марапаттарыңыз. Құрметті орындарыңызға зор ықыласпен шығарып салуға рұқсат етіңіздер. Назарларыңызға Іле ағамыздың әдемі әнін ұсынбақпыз. Жайлаукөл кештері. Орындайтындар Нұрмхан Жантөрин атындағы облыстық филармония әншілері Азамат Изнеев, Ержан Мырзахметов, Айбар Ғаниұлы, Мержан Қабдолов. Қабыл алыңыздар. Алаулап күн батса қырдасып, кетушек қалқатай сырласып, ұмытсам сол күнді кеш мені, есте ғой дариға жайлау көл кештері. Ұмытсам сол күнді кеш мені, есте ғой дариға жайлау көл кештері. Ай туып жұлдыздар жанғанда, қол созып көктегі арманға, жүрген кеш жүректен өшпеді, жақсы еді дариға жайлау көл кештері. Жүрген кеш жүректен
жүректен өшпеді жақсы еді дариға жайлау гүл кештері. Мүлгіген тыныштық айдала шу бойы ырғалып жайғана гүлдерді тербетіп самалдың ескені аңсаттың дариға жайлау гүл кештері. Гүлдерді тербетіп самалдың ескені аңсаттың дариға жайлау гүл кештері. Аңсаттың дариға жайлау гүл кештері. Сөз Атырау облыстық мәдениет және тілдерді дамыту басқармасының басшысы Әбіл Тауфиқұлы Жоламановқа беріледі. Қайырлы күн, қадірлі достар, ағалар, апалар, баршаңызда бүгінгі күні жаңа жылмен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Жаңа ел ағамыздан артық не айтуға болады? Жалпы енді кез келген өңірде, облыста Илья сияқты ағалар жоқ. Илья аға, сізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Осы жерде өзіңіз жаңағыдай біздің ортамыз толтырып, үлкен бізге қуаныш сыйлап жатырған үшін. Және де міне үлкен ағаларымыз бар. Баршаңыздың жүздеріңізді көргенімізге қуаныштымыз. Жалпы енді өткен жылға өкпе жоқ. Мынау жаңа жылдан үміт көп дейді. Ильяға барлығын айтып өтті. Өткен жыл жалпы жаман болған жоқ. Енді тасқынды айтпағанның өзінде жалпы жыл мынау елде әрбір жыл сайын президенттің бастауымен құрылтай өтеді. Сол құрылтайда біздің Атырауда өтуі тегін емес. Кез келген жерді мемлекеттің басшы таңдаған кезде оның бір негіздеріне қарайды, неліктен о жерде өткізуіміз керек деген сияқты. Бұл жерде біздер білесіздер, жалпы қазақтың руханиятында ойып тұрып орын алатын өңір. Қазақтың руханиятына небір майталман, болмаса ең ақтаңгер біздің үлкен ардақты атпал азаматтарды сыйлаған өңір. Оны білесіздер, биылғы жылы өздеріңіз білесіз, осы жылы Жұмекенге атаулы жыл болады. Жұмекен қазақ елінің гимнінің авторы. Бұл да біздің мойнымыздағы парыз, міндет болып қалмақ. Негізгі мына тас түскен жеріне ауыр дейді. Қалай айтсақ та осы жерде кіндік тамған жер болғаннан кейін Жұмекеннің осы атаулы датысын өзінің деңгейін өткізуде осы жерде отырған баршамызға да бір сын болады деп ойлаймыз. Енді өздеріңіз білесіздер, біздің елдің үкіметі, президенттің әкімшілігі өздері мына жазушылар одағын, Қазақстан жазушылар одағының өзінің басты серіктесі ретінде санайды. Сол себептен де осы жазушылар одағы мен үкіметтің арасында көптеген жақсы игі шаралар, игі жобалар өткізілуде. Енді осы жазушылар одағының біздегі өкілі, бізде Әлия ханым біздің арамызда отыр. Осы Әлия ханымда осы жерде отырғанда баршаңыздың өздеріңше мақтай кетсек те ол артық болмас. Осы Әлиямен бірге де біздің басқарманың арасында екеуі біріккен. Биылда біз көптеген жақсы шараларды жүзеге асырдық. Оның біреу ол цифрлық жүйеге көшірілген біздің қаламгерлердің әңгімелерін, шығармаларының кітапханасы. Бұл да енді тек қана бір реттік қана емес, бұл да өзінің келесі кезде өзінің жалғасын табады деген ойдамын, және осы бағытта жұмыстанатын боламыз. Енді алдымызда да осы жазушылар одағының осында филиалымен бірге ойластырылған шаруалар көп. Соның бірі осы
бір шара болатұғын. Ильяға өте жақсы айтты. Жалпы қазіргі кезде мына креативті индустрия дейді ғой. Адам бұл не? Бұл творчестволық адамдардың өзінің ішкі өнімін жұртқа ұсыну және сатуы. Қазақша қылып айтқан кезде. Енді солардың бірден бір өкілі жазушылар, жазушылардан тыс руханияттың белді қайраткерлері. Осы біздерде суретшілеріміз бар, қолөнершілер бар, көп қой, біздерде музыканттарымыз бар, композиторларымыз бар. Бұлардың да барлығының еңбектері біздің назарымыздан тыс қалмайды. Келешекте биылғы кезде біз осы жазушылар одағымен бірге елде осы одаққа мүшелермен де және мүше еместермен де жаңағыдай арасында осындай бір не өткізе алсақ шара, келесі кезекте қалғанда осы мәдениетті белгілі өкілдерінің басқа саланы біз қамти аламыз деген қазіргі кезде жоспарымызда бар. Енді анау орыс айтпақшы первый блин комом дейді. Осындай кезде мынау ең бірінші нәрседе кейбір нәрселеріміз ағаттық болып жатса, қалай айтсақ та бәйгеге бірі келеді, бірі келмей жатады. Сол кезде мысалға бөлінген ақша шектеулі, мен бюджеттің әкімгер ретінде де айтамын. Сол себептен біреуін қамтып, екіншісіне қамти алмай жатсақ, оған да ренжімейсіздер. Бұл да бара-бара түзелу керек. Өйткені бұл біз осы өңірде ең алғашқы рет тәжірибе ретінде осыны енгізіп көріп жатырмыз. Және біз бұны бұл бағыттың дұрыс екенін білеміз. Және алдағы уақытта өзің осындай шаралар жалғасын табатынына сіздерді сендіргім келеді. Рахмет. Көп рахмет. Олай болса марапаттау рәсімін жалғастыруға рұқсат етіңіздер. Әбу Сәрсенбаев атындағы арнайы сыйлық. Белгілі ақын Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Гүлзада Ниетқалиеваға табысталады. Арнайы сертификат және 500 мың теңгелік қаржылай сыйлық ақысы бар екенін естеріңізге сала кетейік. 500 мың теңге. Қол соғып қошеметтеп Гүлзада апайымызды сахна төріне шақырамыз. Меңдекеш Сатыбалдиев атындағы арнайы сыйлық. Ақын Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Маржан Ершуға табысталады. Фариза Оңғарсынова атындағы арнайы сыйлық. Ақын Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Бақытгүл Бабашқа табысталады. Есен Жолдонбаев атындағы арнайы сыйлық. Белгілі жазушы, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Бақытгүл Сәрмековаға табысталады. Еселік суретке түсіп алайық. Марапаттарыңыз құтты болсын. Құрметті орындарыңызға шығарып салуға рұқсат етіңіз. Қаршыға Ахмедияровтың күйі Атырау. Орындайтын Дина Нұрпейісова атындағы академиялық Қазақ халық аспаптар оркестрінің күйшісі Ерғанат Баймұратов. Қабыл алыңыздар.
Ақтанбері Керейұлының термесі «Айт десеңдер жарандар». Орындайтын республикалық халықаралық байқаулардың лауреаты Бақытбек Сәрсенов. Азырақ жауап бастайын, айт дегенде іркіліп ай, бойымды балап тартпайын, парасатсыз жамандай, жүрек сөніп саспайын, алысқа шапқан жүйріктей, аяқты жайлап тастайын, қалағаның біз болсай, сұрағаның сөз болса, қатты жауған жаңбырдай алдарыңда қаптайын, мәжіліске келгесін, тәңірім жел сөз бергесін. Ай, атасы арзан жел сөзі, сіздерге бұлдап сатпайын. Атасы арзан дегенмен өздеріңдей жақсы болмасай, бостан да босқа айғайлап, құрдалаға шашпайын. Ай, тауфиқ берген жасаған, асығыс келмей ажалға, жан барында жайнайын, тіл барында сайрайын. Ай, Әзірейіл құрық салған күн ай, қаумалаған ағайын, қаларысың бір күн таба алмай ай. Билікпенен жыр басқа, өнердің түрі әр басқа, ортаға сөзі салайын, сағыңыз бізден сын басқа. Жігіттің қайтар басарай, өнерін білген бұлданып, шығарып тұрса қымбатқа, арзан сөзден ала бер, дүния шіркін жолдаспа, мысал етіп айтайын, жаман айтсаң бір сөзді, келмейді сөзің татымға. Жақсылығы жамандық үлкейіп шығар басымға. Жақсы сөзбен жай айтып, қонақты үйден қашырма, барым деп берсең сол қонақ, ризада болар шай суға. Түсінгенге сөздерім құлағына хат болар, түсінбейтін жаманға, мал қимайтын саранға, айтқаның мен айтпаған бәрі де бірдей сарп болар. Кейбірде жаман жыршылар, әншейінде ақтарып, сатып жыршырын теңгеден. Менің сөзім аяусыз, ағада менен жеңгеден. Ай, құлағыңды қойып тыңдасаң, зейінде қойып танбасан, менің де сөзім қошемет, көңіліңді делбеген ай. Бақытбек Сәрсенов, бек рахмет. Өңірдің әдебиет әлеміндегі қаламгерлердің басын біріктіретін бірден бір орталық Қазақстан Жазушылар Одағының Атырау өкілдігі. Президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаевтың әдебиетке, жазушыларға кітап оқу ісіне деген үлкен қамқорлығы өндірісті өңірде де анық байқалады деген болатын. Оның бір дәлелі бүгінгі ұйымдастырылып отырған атаулы шара. Сөз Қазақстан Жазушылар Одағының бас аймақтары бойынша хатшысы және Атыраудағы өкілі Әлия Бекежанқызы Дәулетбаеваға беріледі. Қайырлы күн, қадірменді әдебиет сүйер қауым. Баршаңызды жаңа жылдарыңызбен құттықтаймыз және жылдың басын руханият өкілдерін марапаттау шарасымен бастап отырғанымызды жақсы нышанға жорып тұрмын. Енді бүгін әдеби жыл қорытындысы болғаннан кейін, екінші жағынан қара сөзді оқсат сөйлей алмасын, қағазға жазып келдім. Осы өңірдегі әдебиет өкілдері қалай тыныстап,
немен айналысып жүр деген сұраққа азын аулақ жауап бере кетуге рұқсат етіңіздер. Қадірлі қауым, күні кеше Алматы қаласында қастерлі қара шаңырақ Қазақстан Жазушылар одағы өзінің 90 жылдық мерейлі жасын атап өтті. Қазақ руханиятына қадау-қадау таланттарды берген қасиетті туған жеріміз Атыраудың өзінде ауыл аудандарында 30-ға тарта ақын жазушы осы одақтың мүшесі. Тұтас ұлттың рухын бірнеше ғасырдан бері дауылпаздай сілкіндіріп келе жатырған жауынгер жырауларда тамағанда, біздің алтын құрсақ Атырауда Әбу мен Хамит бастаған қаншама сөз зергері дүниеге келді. Олардың әрқайсысының ұлт әдебиеті тарихында шоқтығы биік есімдері мәңгіліктің еншісіне айналды. Сонау бір кезеңдерде шыққан ақындар провинцияда туып Парижде өледі деген даңқты тіркес баршаға аян. Алайда туған жерге туын тіккен, кіндік қаны тамған топырақта таланты мен талабын егіз шыңдап келе жатырған шығармашылық иелерінің өзіне лайық тағдыры, өзіне лайық жолы бар. Жергілікті қаламгерлерді қолдау мақсатында Қазақстан Жазушылар одағының Атырау өкілдігі, облыстық әкімдікпен және облыстық мәдениет басқармасының қолдауымен бірқатар жаңа бастамаларды жүзеге асырдық осы соңғы жылдың ішінде. Осы жергілікті қаламгерлердің шығармашылығына филиал қазіргі өкілдік тынысына арнап, жалпы барлық өңірлердің арасында алғашқы болып біздер өзіміздің жеке сайтымызды аштық, алдаспан сайты. Және Атырау телеарнасымен біріккен Муза атты жоба дүниеге келді. Осында тұрған біраз қаламгерлеріміз сол жобаның кейіпкері болды. Бұл жобаға белгілі ақын Бақытгүл Бабаш редакторлық етіп, және жоба көрермен тарапынан кері байланыс тауып, жылы ықыласқа ие болды. Өкілдік Аманат партиясының облыстық филиалымен бірлесіп, сол кезде былтыр ашылған кітап Аманат жобасына қатысып, және кітап Аманаттың кітап дүкендеріне және өңірдегі Аризар сауда желісінің қазақша кітаптарды қолдау мақсатында шыққан жобасына меморандумға отырып, біздер жергілікті қаламгерлердің егер екі жақты тарапта келісімге келген жағдайда, екі жақты қызығушылықты тудыратын ұсыныстар болған жағдайда, осы кітап дүкендеріне біздің ақын жазушыларымыз өздерінің кітаптарын сатылымға шығара алатынын айтқымыз келеді. Сондай-ақ әдеттегідей жобаларды алатын болсақ, біздер осы жылдың ішінде Шандоз, Жорық, Жыр Жорық деген жобалар жас ақындар шығармашылығына арналған. Сондай-ақ Нұрлан Хамидың Қызданайдың қырғыны, Бақытгүл Бабаштың Ай сезім атты кітаптарының тұсаукесерін өткіздік. Және ақын халықаралық Алаш әдеби сыйлығының иегері Қойшығұл Жылқышиевтің 75 жылдығына арналған Туған жердің қызғышы атты шығармашылық кешті өткізуге де атсалыстық. Биылғы жыл жаңада айтылып өтті, менің алдымда сөйлеген адамдар, табиғаттың тосын мінезі өздеріңіз білесіздер. Осындай жағдайда жайық жағасында жаға бекіту жұмыстарында біздің үлкен абызымыз Илья ағаның, Қадыр Өтегенұлының жағаға шығып, осындай қиын сәтте халықпен бірге болғандығы, сондай-ақ біздің ақын жазушылардың осында отыр біразы тасқынға байланысты елді бірлікке шақырған өлең жырлары, теледидар және баспасөз ақпарат құралдары арқылы насихаттап жатты. Тіпті Қазақ әдебиеті газетінде атыраулық ақындардың су тасқынына байланысты арнайы топтамасы жарық көрді. Сондай-ақ айта кету керек, заман ағымына сай тыңдалатын кітаптардың заманы кеңістігі келді. Осыған сәйкес біздер облыстық мәдениет басқармасының қолдауымен Яндекс кітаптар жобасына 30-ға тарта ақындардың, жазушылардың кітаптарын орналастырып, біз бұған қазіргі көзі тірі ортамызда жүрген ақын жазушылардан бөлек Қазтуған Доспанбет бастаған жорық жырауларынан бастап жас ақындар антологиясына дейін бірқатар ақын жазушыларды қамтыдық, және еліміздің кез келген түкпіріндегі қазақ тілді аңсаған, қазақ тілді кітап іздеген оқырман, және осы Яндекс кітаптарды қарап отырсаңыз, тек қана атыраулық қаламгерлердің бағанағы Атырау толқындары жобасы аясының өзінде 30 кітап тұр, және бұл әлі басқа аудио кітаптар кеңістігі бар ғой, бірақ Яндекс кітаптарда біздің Атырау осыны бірінші рет бастама қылып көтерді. Және жазушылар одағының Атырау өкілдігінің өңір басшылығы тарапынан қолдау көріп келе жатқан айтқым келеді. Биылдың өзінде біздер Қазақ әдебиеті газеті Мереке Абдишұлының ұсынысымен өңірлерге арнайы бет арнау керек болды. Өздеріңіз білесіздер, біздің жергілікті провинцияда тұратын, аймақта тұратын ақын жазушылардың шығармалары бағанағы біздің басты органы жазушылар одағының Қазақ әдебиеті газетіне жариялануы өте қиын жағдай. Өздеріңіз білесіздер ғой, почтада жатып қалады, электронды почтада. Сондықтан осы олқылықтың орнын толтыру мақсатында және Қазақ әдебиеті газетін өздеріңіз білесіздер, түгел еліміздің зиялы қауымы руханияты оқитын басты басылым. Осыған біздің өңір басшысының қолдауымен қаржы бөлініп, Атырау қосымшасы Қазақ әдебиетінің жарты жыл бойы жарық көріп келді, және онда біздің атыраулық бағанағы жазушылар одағы өкілдерінің мүшелерінен бөлек қаншама жас ақын жазушыларымыз, бала ақын жазушыларымыз, сондай-ақ өңірдің өлкетануы, ақтаңдақтары, бүкіл тарихи тұлғалары, өңірдегі басты мәдени оқиғалар осы газетте апта сайын 4 бет Атырау газеті алып тұрды, осы Қазақ әдебиетінің бетін.
Сондай-ақ көрнекті ақын халық жазушысы Фариза Оңғарсынованың 85 жылдығы тойында өзінің туған жері бастады, өздеріңіз білесіздер. Осы тұрғыда мәдениет басқармасының қолдауымен, Қазақстан Жазушылар одағының ұйымдастыруымен Фаризаның ақын сіңілері атты республикалық үлкен кеш өтті. Құрметті көпшілік, бұл баяндаманы жалпы есеп беру мақсатында айтып тұрған жоқпын. Өздеріңіз білесіздер, осы ақын жазушылардың мүддесін қорғайтын ұйымның бар екендігін біліп жүрсін деп айтқым келеді. Өңірдің ақын жазушылары өз беттеріне тұйық адамдар ғой, негізі ақын жазушы өз беттерімен әрқайсысы шығармашылығымен айналысып отырған. Соған қарамаса солардың басын біріктіретін, мүддесін қорғайтын бірден бір ұйым, бұл дейтін Қазақстан Жазушылар одағы. Және осы тұрғыда мысалы ұзақ жылдардан бері келе жатыр, қалалық әкімдік ұйымдастыратын жыл адамы салтанатты іс-шарасы бар ғой, жылда өтетін. Біз соған ұсыныс жасап, былтырдан бері жыл қаламгері деген номинация қостырдық. Былтыр бұл жыл қаламгері Атырау облысы бойынша біздің Бекет Қарашин ағамыз болды. Бекет Қарашин сондай-ақ биыл үлкен байрақ әдебиеттің ұлттық айбос сыйлығына да ие болған айта кеткіміз келеді. Биыл бұл жыл адамы атағын біздің жас жазушымыз, кітаптары әлемдік кеңістікке шыққан шетелдік оқырмандары бар Бақытгүл Сармекова ие болды. Енді бүгін өткелі отырған қалам қуаты жобасын бізге қолдау білдірген үшін мәдениет басқармасына алғыс білдіргіміз келеді. Және бұл қандай да бір өзінің ізгі жалғасын табады деп ойлаймыз. Біздер енді әдебиетіміздің өңірдегі ақсақалдарын бүгін өздерінің еңбектеріне лайық үнемі шығармашылықпен айналысып келе жатырған тұлғаларды марапаттадық. Бұл кейінгі буын, жас буынға, орта буынға, жалпы қаламын серік еткен ақын жазушылардың жетім болмайтын, оларды қорғайтын, қолдайтын үкіметтің, өңір басшысының, ұйымның бар екенін айтқым келеді. Назарларыңызға көп рахмет. Атырау ақжарқын ел, жыршы далам, әнменки көкірегінде тыншымаған. Бабамның тері тамған топырағынан әр қашан жас жаныма сусын алам деп. Поэзия падишасы Фариза апамыз жырлаған туған ел, туған аймақтың талантты ұл қыздары жасай берсін. Биыл тұңғыш рет өткізіліп отырған байқауға қатысушы 2 жас қаламгерді марапаттауды Әлия Бекежанқызына өзіңізге тапсырсақ. Үміт арнайы сыйлығының иегері ақын Арман Жайықбаев. Және дәл осындай үміт арнайы сыйлығы номинациясымен және 250 мың теңгелік сыйлық ақысымен жас талантты ақын Асланбек Шығырып марапатталады. Көп рахмет, назарларыңызға сазды сәлем. Шәмші Қалдаяқовтың әні «Кешікпей келем дебең». Орындайтын республикалық ән байқауларының лауреаты Бақтоты Какимова. Кешікпей келем деп
сені нұр ойнап көзіңде уәделі кезінде кешікпей келем деп мен тұрмын елеңдеумен нұр ойнап көзіңде уәделі кезінде кешікпей келем деп мен тұрмын көшеде сырласып шалқып басып құрбылар барады қолтықтасып тағатым таусылды аңсадым даусыңды кешікпей келем деп мен тұрмын елеңдеумен тағатым таусылды аңсадым даусыңды кешікпей келем деп мен тұрмын елеңдеумен кешікпей келем деп мен тұрмын елеңдеумен Көз жетпес талам, ел жетпес елім, арнайды әнін жауынгер ұлың, жау шапса саған, жас жаным құрбан, отаным менің, о елім менің. Қазақтың елі, қазақтың жері, береке қонған ұлы отан, асқар тауларың, өзен көлдерің, жаныма қымбат ұлы отан. Қазақтың елі, қазақтың жері, береке қонған ұлы отан, асқар тауларың, өзен көлдерің, жаныма қымбат ұлы отан. Сұңқары биік самғаған елім, қанатын көкке қомдаған елім, кел достар қане шырқайық бірге, бостандық әнін, азаттық әнін. Қазақтың елі, қазақтың жері, береке қонған ұлы отан, асқар тауларың, өзен көлдерің, жаныма қымбат ұлы отан. Қазақтың елі, қазақтың жері, береке қонған ұлы отан, асқар тауларың, өзен көлдерің, жаныма қымбат ұлы отан. Елімің селі, егемен елім, таулардың ұзақ төрімен келем, бостандық үшін жаңылмас сарбаз, сен үшін елім, сен үшін жерім. Қазақтың елі, қазақтың жері, береке қонған ұлы отан, асқар тауларың, өзен көлдерің, жаныма қымбат ұлы отан. Қазақтың елі, қазақтың жері, береке қонған ұлы отан, асқар тауларың, өзен көлдерің, жаныма қымбат ұлы
Қадірменді жерлестер, жергілікті қаламгерлерді қолдау мақсатында өткізіліп отырған ізгілікті шара жалғасын табады деп сенеміз. Өндіріс аймақтың руханиятына қызмет етіп келе жатқан дарынды қалам иелерін тағы бір мәрте құттықтаймыз. Қаламгерлерді қуантқан өңір басшылығына, осынау шараға алтын уақытын қиып келген барша әдебиет жанашырларына үлкен алғыс білдіреміз. Мағыналы шуақты күндерде жолыққанша аман сау болыңыздар.